Асем Хапанованың ішкі істер саласына келгеніне биыл 4-ші жыл. Мамандығы ағылшын тілі пәнінің мұғалімі, бірақ бала кезінен полиция болуды армағандаған ару мамандығы бойынша жұмыс істеуден бас тартса керек. Ішкі істер саласында қызмет ету абырой деп санайды ол. Я работаю в полиции уже 3,5 года. Мен полицияда жұмыс жасап жатқаныма 3,5 жылдай уақыт болды. 2019 жылдан бастап келдім. Жасым 25-те. Қазір менің жұмысыма бейне бақылау ақпараттық байланыспен қамтамасыз ету кіреді. Негізгі білім ағылшын тілі маманы ретінде алдым. Бірақ бала кезімнен полицияда қызмет етуді армандадым. Осы еріктілікпен айналысып келе жатқаныма 6 жылдай уақыт болды. Осы уақытқа дейін қаншама адамды табуға атсалыстық. 8 қырлы 1 сырлы Асемнің жұмыстан бөлек айналысатын сүйікті ісі бар. Ол волонтерлік. Ерікті түрде қоғам игілігі үшін қайтарымсыз жұмыс істегенді ұнатады. Бұл қызмет үшін ақы төленбейді, тек мұқтаж жанға пайдам тисе игі дейді бойжеткен. Волонтер болғанына да 6 жылдай уақыт болған, іс-түсі жоғалған 100-ден астам адамды табуға көмектескен. Олардың қатарында балалар мен егде жастағы қариялар бар. Асемнің ендігі тілегі осыдан 4 күн бұрын жоғалып кеткен кішкентай кәрімді тауып ата-анасына тапсыру. Жұмыстан босаған бойда бойжеткен іздеу тобына көмектеседі. Поиски начались уже 4 июня. Баланы іздеу 4-ші маусымда басталды. Міне, дамылсыз іздеп жатқанымызға 4-ші тәулік болды. Полиция департаменті қызметкерлері, әскери қызметкерлер, 500 еріктілер, төтенше жағдайлар департаменті, кинологтар және дронмен іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Әзірге нәтиже жоқ. Іздестіру жұмыстарын тоқтатпаймыз, бала аман есен табылады деген үміттеміз. Айта кетейік, Ақтөбеде жоғалып кеткен баланы іздеу жұмыстар жалғасып жатыр. Полицейлер, ұлттық ұлан сарбаздары, волонтерлер мен құтқарушылар жұмылдырылған. Кәрім Жетіру аутизммен ауырады. 13 жастағы балғынның қайда екені әзір беймәлім, үйден белгісіз бағытқа шығып кеткеніне бүгін 4-ші күн. Әлемді сұлулық қана емес, мейірімділікте құтқарады. Жығылғанға демеу болып, еріктілер қатарынан табылып жүрген жандар елімізде айтарлықтай көп. Әсем Қапанова да ішкі істер саласына келуімнің басты себебі осы деп отыр. Мақсаты халыққа пайдалы болу, қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, алаңсыз қоғам орнатуға септігін тигізу. Қарлығаш Шаумитова, Жаслан Жұбай, Тәулік.